Жыл басынан бері оралдықтардан көрнекі жарнамаға қатысты 150-ден астам шағым келіп түскен. Басым бөлігі жарнаманың мемлекеттік тілде жазылмағанына, мәтіннің қазақ тіліне сауатсыз аударылғанына наразы. Тиісті шаралар алынғанымен ескертуді елемейтіндер көп. Көрнекі ақпаратқа қатысты көкейкесті мәселелер облыстық кәсіпкерлер палатасында өткен жиында талқыланды. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы. Қала келбетіне айналуы тиіс көрнекі ақпаратқа қатысты түйткіл көп. Қоғамдық тамақтан орындар мен сауда нысандарындағы сауатсыз жарнамаларда тіл жанашырларының алаңдаушылығын туғызып отыр. Облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы жанынан құрылған қоғамдық тіл инспекциясы шаһардағы 1000-нан астам кәсіпорынға әдістемелік көмек көрсетумен ғана шектелген. Өйткені Қазақстан Республикасының тіл туралы, жарнама туралы заңдарының талаптарын сақтамаған тіл бұзарларды жауапкершілікке тартатын нақты тетік жоқ. Сыртқы жарнамаға қатысты, яғни тіл туралы заңның бұзылуына қатысты 55 шағым түсіп отыр. 55 шағым е-өтініш платформасы арқылы түсті, және де әлеуметтік желілер арқылы. Сонымен қатар басқарма жанында колл-центріміз бар, соған 106 өтініш түсіп отыр. Біздің басқарманың тарапынан, яғни әкімшілік шаралы құзыреттілігі жоқ, көрсетілмеген. Біз тек жаңа әдістемелік көмек көрсетеміз, яғни түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Осылайша ұзын арқан кең тұсауға салған тіл бұзарлар жарнамадағы қатені түзетуге асығар емес, тіпті ескертуді елемейтіндер де бар. Мәселен, фикс прайс супермаркет жүйелерінде жаңағы баға көрсеткіштерінде тауар атауларында көптеген қателіктер кездесіп отыр. Сонымен қатар Медикер, Азия молда бар сауда үйлерінде. Сосын мына көбіне көп Акбар сауда үйі, яғни мына қазір орталық базарының аумағындағы сауда үйлерінде қателіктер орын алады. Жиынға тіл жанашырларына қоса қалалық сәулет бөлімінің, салық және құқық қорғау органдарының, облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің, кәсіпкерлер палатасының, сондай-ақ жарнама агенттіктерінің өкілдері қатысты. Әрине, тек қана өзге тілде болса, қазақ тілі болмаса, біз міндетті түрде оны қабылдамаймыз. Ең алдымен біздің қолданыстағы тіл туралы заң бар. Әрбір мекеменің, әрбір сауда орталығының несі өзі мемлекеттік тілде Қазақстанда солай жүру керек деген. Ол дәлелді заңмен де қолданылады. Оны біз білеміз. Мінде ол дейтін официально келген кісілерге оны түсіндіреміз. Көбіне олар солай өз бетінше қойып тастайды. Тіл жанашырлары сақау жарнама сауатсыз аудармамен күресті күшейтуді ұсынды. Бұл бағыттағы жұмыстар жыл бойы жалғасын таппақ. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Әлихан Есқазиев, Ақжайық, ақпарат.